Иса 12 соқтасын шақырып, оларға бүтін денлерді еңмеге, ауыруларды сабартпаға күш ем қуат берді. Соң оларды Алла патшалығын халққа білдірмеге, ем маразыларды сау өтпеге ерді. Оларға «Йолға бір затта алмаңыз, не таяқ, не артпақ, не өтпек, не ақша, көлігіңізді екі қат болмасын. Қайдай үйге кірсеңізді, сонда қалыңыз, ем оннан йолға шығыңыз. А егер сізді қабыл етпеселер, сол шахардан кетіңіз. Оларға қарсы болғаныңызды шаатлап, аяқларыңыздың табанынан шаңды да қағып қалдырыңыз», деп насихатлады. Соқталар елден елге жүріп, әр ерде де игі хабарды білдірділер. Ем ауырғанларды сабарттылар. Болғанлардың хабары тетрарх Иродқа да етті. Ем ол адасты, састы, неге десе қай біреулер, «Бұ әдем өлілерден тірілген Яхия», деділер. Басқа біреулері, «Ильяс келген», өзгелері болса, «Бұрынғы пайхамарлардың біреу тірілген», деп сөйлейтаған еділер. Ирод, «Яхиядың басын кескен едім. Бұ кім екен? Естетеған хабарларым не?» деп Исады көрмеге амал ізлестірді. Елшілері қайттылар. Исаға өзлерінің не еткенлерін хабарладылар. Иса оларды өзімен айырым бір аулақ ерге Бетсайда деген шахардың шетіне далаға акетті. Ама халқ мұны аңлағанда оның артынан ерді. Иса оларман Алла патшалығы ақында сөйледі. Маразларынан емленмеге керегі болғанларды сау өтті. Күн өтіп қас қараланып баслағанда, 12 соқтасы оның қасына келді, ем оға. Халқты ебер, түгіректегі елдерге барып, өзлеріне азық ем қонақбай тапсынлар. Неге десе, біз мұнда бос ердеміз, деп айттылар. Амма Иса, оларды сіз ашатыңыз, деді. Соқталары, бізім тек 5 өтпекпен 2 балықтан басқа еш бір затымыз да йоқ. Яда біз өзіміз барып сосы адамдардың бәрісі үшін ырызғы сатып алайық па, деділер. Онда бір 5000-ға жуық адам бар еді. Иса өзінің соқталарына, оларды ерге елсерден олтыртыңыз, деді. Соқталары солай еттілер де бәрісін олтырттылар. Иса болса 5 өтпек пен 2 балықты алып, көкке көзлерін көтеріп, Аллаға шүкір айтты да, оларды сындырып халыққа үлестірер үшін соқталарына берді. Бәрісі де тойғанынша ашады. Олардан артқан уақларды 12 шетенге йидылар.